Қайырлы күн. Бүгінгі күні өндірістік оқыту шебері бәсекеге қабілетті, жан-жақты дамыған маман даярлауда білім алушылардың кәсіби шеберлігі мен дағдыларын қалыптастырушы басты тұлға. Өндірістік оқыту шебері студенттердің өндірістік білік пен еңбек мәдениетін қалыптастыруда негізгі мамандығын жетік меңгеріп, жұмыста педагогика мен психология негіздерін ұстанып, өзінің іскерлігі мен кәсіби деңгейін үнемі жоғарылатқанда ғана үлкен табыстарға жетеді. Мен Ақберген Сержант Лютаевич 2016 жылдан бастап Талдықорған жоғары политехникалық колледжінде құрылыс мамандығы бойынша оқу өндірістік шебері болып жұмыс атқарамын. Оқытушының негізгі мақсаты техникалық және кәсіптік білім беру мазмұнын жаңғырту жағдайында құзыреттілікке негізделген инновациялық оқу технологиясын пайдалана отырып, жұмыс берушілердің талабына сәйкес WorldSkills стандарттарын оқу процесіне енгізе отырып, құзыретті маман даярлау. Қазіргі таңда заман талабына сай, еңбек нарығының даму серпініне сәйкес кәсіби құзыреттілікті негізделген білім беру аясында студенттердің бойындағы негізгі кәсіби шеберлікті қалыптастыру үшін теориялық біліммен қатар өндірістік оқыту басым. Себебі өндірістік оқыту үрдісі теория мен практикамен тығыз байланысты. Бүгінгі күні кәсіптік білім берудегі құзыреттіліктің негізделген дуалды оқыту жүйесінде білім берудің 60% өндірістік оқытуға бейімделген. Осыған байланысты колледж келесідей серіктестермен жұмыс істейді. ТО Шымыр, Дидакт KZ және халықаралық Френтазия компаниясы. 2019 жылы WorldSkills стандарттары бойынша аймақтық чемпионаттарда ұйымдастыру және өткізу процесіне негізгі аспектілері тақырыбында техникалық және кәсіптік орта білімнен кейінгі білім беру ұйымдарының инженерлік педагогикалық қызметкерлері және басшыларының халықаралық талаптарға сәйкес біліктілікті арттыру курсынан өттім. 2019 жылы өндірістік оқыту шеберлері мен арнайы пәндер оқушыларының WorldSkills стандарттары мен модулік құзыреттілік тәсілдері енгізу шеңберіне қызметтік атты республикалық семинарға қатысып, Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасы Атамекен қорының алғыс хатымен марапатталдым. WorldSkills 2020 Алматы облысының кәсіптік шеберлігін аймақтық чемпионатының аясында сараптамалық дайындықтан өтіп, сертификатқа ие болдым. Аймақтық WorldSkills чемпионатында бас сарапшы болып, құрғақ құрылыс компетенциясы бойынша чемпионат ұйымдастырдым. Білім алушылардың жетістігіне тоқталатын болсақ. 2019 жылы менің студентім Құсбеков Әділбек құрғақ құрылыс құзыреттілігі бойынша WorldSkills Қазақстан ұлттық чемпионатына қатысты. 2020 жылы менің студентім Сержанұлы Ерзат аймақтық WorldSkills чемпионатында құрғақ құрылыс құзыреттілігі бойынша 3-ші жүлделі орынды иеленді.